Welcome to our English lesson. Салем, ағылшын сабағына қош келдің. Today's our lesson is about friends. Бүгінгі біздің сабағымыз достар жайлы болмақ, және де friends names деп аталады. Яғни, достарымның аттары деп аударылады екен. First of all, please look at this picture of friends. Бұл жерде берілген екі достың суретіне қараймыз. Ағылшын тілінде дос деген friend деп аударылады екен. Бұл жерде біз ол сөздің оқылуын көріп тұрмыз, е? Және де ағылшын тілінде мынау менің досым деп айтқымыз келсе, біз This is my friend Tom. Яғни есімін айтады екенбіз. Мынау менің досым Tom. Бұл жерде қызылмен сендерге бұл сөйлемнің оқылуы жазылып тұр. This is my friend Tom. Және де жақын досым, ең жақын досым деп ағылшын тілінде айтқымыз келсе, біз best friend деп айтады екеміз. Яғни friend дос деген сөздің алдына best деген сөзді қосады екеміз. Best friend жақын дос. Осылайша мысалы, мынау менің ең жақын досым Алмас деп айтқымыз келсе, біз this is my friend friend деген алдына best дегенді қосып Алмас деп айтамыз. Сонда мынау менің ең жақын досым Алмас деген сөйлем шығады екен. Бұл сөздерді біз балалар жаңа сөздер болғандықтан дәптерімізге жазып алуымыз қажет. Please open your copy books and write down today's day. Today is the 2nd of October and our theme friends names. Дәптерімізді ашып балалар, бүгінгі күнді жазамыз. Бүгін қазанның 2-сі және сабақтың тақырыбы friends names және жаңағы жаңа сөздер. Friend дос оқылуы, егер өзіңе керек болса, оқылуын бірге жазып ал. Best friend – жақын дос. Және сөйлем. This is my friend Tom. Мынау менің досым Tom. Тура мысалдағыдай бірге жазып аламыз. Next – келесі. Look at these pictures. Бұл жерде берілген суреттерге мұқият қараймыз. Ағылшын тілінде мен, сен, ол деп біз қалай айтушы едік, есімізге түсіріп көрейік. Ағылшын тілінде мен деп, I деп айтады екеміз, яғни I, мен. You, сен. He, ол, біз ұл балаға айтқан кезде, he деген сөзді қолданамыз. She, ол, қыз балаға айтқан кезде қолданамыз. Және it, ол, зат немесе жан жануарларға айтқан кезде қолданады екеміз. Бұл жердегі he, she және it деген үш сөзді шатастырмауымыз керек. He деген біз тек ұл балаларға айтамыз. Орыс тілінде он деп айтамыз қой ұлдарға. Ағылшын тілінде де тура солай тек he деп айтады екеміз. Қыздарға she, мысалы орыс тілінде ана деп айтамыз. Қазақ тілінде ол деп қала береді екен. Ал ағылшын тілінде олар өзгереді екен. Және де біз заттарды да it деп айтамыз. Сонымен қатар жан жануарларды да it деп айтады екеміз. Және I деген мен, you, сен, оны есімізге түсіреді. Now, numbers. Енді бізде сандар. Бұл сандарды біз неліктен қойдық? Себебі бүгінгі тапсырмада бізде сандар жайлы бірнеше тапсырма кездеседі. Сондықтан біз бірден 10-ға дейінгі сандарды есімізге түсіріп алайық. Please repeat after me. Менің артынан бірге оқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Well done. Жақсы. Now, let's to see your tasks from online мектеп. Енді балалар сендердің онлайн мектеп платформасында берілген тапсырмаларыңды қарап көрек. Friends names, lesson 1. Бірінші сабақ. Бұл жерде біз сабаққа шолуды көріп тұрмыз. Сенің білетінің friends names тақырыбы бойынша жаңа сөздер, жаңа оқыған жаңа сөздеріміз, е? Және сенің меңгеретінің достарыңды ағылшын тілінде таныстыру. Бұл жерде біз видео түсіндіруді көріп тұрмыз, оны басып көрсеңдер болады. Next, task 1. Бірінші тапсырма. Listen and choose the correct age for Ben. Тыңда және Бен-нің неше жаста екенін тап. Бұл суретте бізде Бен берілген екен. Бұл баланың аты Бен.
Және сендерге астында сөз сөйлем берілген. Ben is 9, Ben is 8. Бұл жердегі аудионы тыңдаймыз, және де қай жерде осы сөйлем бізге дұрыс екенін таңдап шығамыз. Ben is 9. Тыңдағаннан кейін осы екі сөйлемнің біреуін таңдаймыз. Next. Келесі task 2. Екінші тапсырма. Look at the picture and choose the correct sentence. Суретке қара және сәйкес келетін сөйлемді таңда. Бұл жерде жаңағы Ben берілген екен. Сендер. Бұл жердегі астында берілген екі сөйлемді оқимыз. He is my best friend or she is my best friend. Біз жаңа балалар айтылдық, я. He және she екеуі аудармасы all деп беріледі, бірақ he деген бізге ұл балаға, қыз балаға қайсын айтылушы еді. Және she деген ұл балаға ма, әлде қыз балаға ма, қайсын айтылады, есімізге түсіреміз де. Бұл жердегі суреттегі балаға сәйкес осы екі сөйлемнің біреуін таңдап шығамыз. Next. Үшінші тапсырма. Listen and put the correct word. Тыңда және дұрыс есімді бос орынға қой. Look at these pictures. Here you can see a girl and boy. Бұл жерде біз қыз баланы және ұл баланы көріп тұрмыз. Және де астында бізде есімдер берілген екен. Үш есім қыз балаға және үш есім ұл балаға. Бұл тапсырмада сендер мына аудионы тыңдайсыңдар. Және де осы суретте берілген баланың есімі кім екен, оны таңдап, мына жерге жабыстырып шығамыз. This is my friend Laura. This is my friend Laura. Where is Laura? Бұл жерде аудионы тыңдадық. Бұл менің досым Laura дейді. Laura деген есімді табамыз, оны керекті жерге жабыстырамыз. Екінші суретте де дәл солай аудионы тыңдап, үш есімнің біреуін таңдап, жабыстырғаннан кейін тексеру батырмасын басып, өз жауабымызды тексереміз. Next, келесі. Task 4, төртінші тапсырмам. Order the letters in the words. Әріптерден сөз құрастыр. Here you can see different letters. You should to put the there in correct order. Бұл жерде берілген әріптер сендерге орындары ауысқан. Сендер оларды керекті жерге қойып, бір сөз шығаруларын қажет. Бұл сөздер бізде бүгінгі сабақта өткен сөздер. Next, the last task, соңғы тапсырма, бесінші тапсырма. Listen and fill in the gaps. Тыңда және бос орындарды толтыр. Here you can see the picture of a girl and sentences. Бұл жерде біз қыз баланың суретін көріп тұрмыз және астында берілген сөйлем. Бұл сөйлемде бос орындарды толтыру қажетсіңдер. Оны толтыру үшін мына жерде берілген аудионы тыңдаймыз. This is my friend Sara, and she is 9. This is my friend Sara, and she is 9. Мынау менің досым Сара дейді, я. Here you should to put where is Sara. Бұл жерден сендер Сара деген есімді тауып, соны таңдау қажетсіңдер, және she is 9. Ол 9 деген бізде қандай сан еді, есіңізге түсіріп, соны таңдап, тексеру батырмасын басамыз. Next, сабақ қорытындысы. Take, finish and take your marks. Аяқтау дегенді басып, өз балдарымызды аламыз. Good luck, сәттілік!